Ё-моё, басым ауырып кетті ғой, сағат уже түс болып қалған ба? Ё-моё, басым ауырып кетті. Так, анда отыра тұрайыншы. Так, либо ыңғайсыз екен аяқта. Орындықта отырған. Есіктерді ауыстырып қою керек еді, магазинге барып новыйын сатып алып па, бір бәле. Ильяс не істеп жатыр? Ильясқа барып келейінші. Ильяс не істеп жатыр екен? Ильяс. Так, кіре берейінші, досымның бөлмесі ғой. Жоқ қой. Ё-моё, ауылда бәрі не істеп жүр? Так, так, так. Бар, қайтейін. А, Ильяс қалаға кетіп қалып еді ғой кеше Никольмен бірге. Ё-моё, ұмытып қалыппын ғой. Бля, кеше выживать еткен кезде қатты шаршап кеткен ғой, ё-моё. Так, отырайын да деп тамақ ішіп алайын. Далада не болып жатыр? Е, күн ысып жатыр ғой, басы да ауырып кетті. Ана не еді? Бір грядка, не еді, грядканың жеріне мына жаққа бір андай жасап қою керек еді. Осы жерге бар ғой, әдемілеп тұрып андай жасап қою керек еді. Бассейн жасап шы. А то болмады, мына күнде ысып жатыр, ысып жатыр. Күрек сатып алу керек еді. Күрек осындай кезде керек болып қалады да. Мына шөптерді де алып тастау керек, жыным ұстап тұр мына шөптерге. Кетіңдерші, кетіңдерші. Мешать ете бермей, бір пайдасы жоқ немене болса. Ей! Достар. Так. Так, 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 так. Мынау не? Мен қарамай. Так, так, достар, достар, достар. Что-то мынау мені уже қызықтырып жатыр. Так. Хей, бәріңе сәлем, сіздермен бірге Әлихан қалайсыңдар, достар? Мен үйімнің астына бассейн салып жатқан кезде мынандай жердің астынан мынандай бір бәле көріп қалдым. Мен оны мен істеген жоқпын. Е, жительдер, сендер не қарап тұрсың? Е, Әлихан, сен не салып жатсың? Үйіңнің астына не тығып жатсың? Е, ол мен емес. Е, сен ғой көрдік қой, қазып ашып жатсың ғой. Е, мен емес, қумаңдаршы. Так. Неме жиналып алдыңдар бәрі маған қарап? Е, сен ғой енді ашып жатқан, қумаңдаршы, кетіңдерші бар. Так, так, так. Қарап көрейін. Өзім де енді көріп тұрмын, қарамаңдар. Мына жительдер жынынан тиіп тұр что-то. Мына жауып тастайыншы, қарап тұрмасын. Жын тосап. Кетіңдер. Ойбай! Қараңғы болып қалды. Аша жасашы. Еме, достар, дайынсыңдар ма? Қолым кетті. О, так, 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 так. Сүйек, адам басы, орындық, үстел, не? Сандық, так, так, так. Жоқ, мен бұндайларды ұстамаймын. Менің печатым, қолым қалып қалсам бұған, кінәні менен көреді ғой, адам өлтірді деп менен көреді, иә, достар? Лучше мен ондайға жақындамай ақ қояйын, иә, достар? Кінәні менен көреді ғой ол деген. Адам өлтірдің, бір бәле деп кінәні менен көреді ғой біздің жительдер. Тоқташы. Ұстай салайын ба, ұстамай ақ қояйын ба? Ема. Откусим. Ах! Айбай. Өзіме алып кетейінші. Ё-моё, достар, тағы не бар? Патроны бар екен. Чё за достар? Так. Мен мынаны түсінбедім не екен. Енді. Не істеп тұрсың, е? А, ештеңке, не болды? Достар, мына астында тұрған подписаться деген кнопканы басып кетіңіз. Мына жақты жауып тастайын болды. Ё-моё, достар, мынаны кім сатып тастаған, е? Анау кім, Ильяс адам өлтірген жоқ па екен, е? Одан күтуге болады. Достар, чё, бірақ ол ондай адам емес қой. Ол ақылды адам. Е, баршы болды, кетіңдерші. Неме мынау? Е, мынау немене? Біздің кузницаға кіріп алған, е? Қазір қуып шықпасам болмады мыналарды. Е, мен полицейский участок. Сен менің үйіме кіргенің үшін жазаланасың. Қолын көтер. Қолын көтер, шық бар. Үйден кет. Кетпесең осы жерде өлтірем. Ойбай, мына басып кетті ме? Жоғал, е. Құры көзіме көрінбей. Достар, мына шынайы автомат па әлде? Тоқта. Может, бұл өлтірмейді? Тұр, е. Ой, мына басыла берді ғой, жынымды. А, өлтірмейді екен, ойыншық қой мынау. Достар, мына ойыншық болды, қорықпай ақ қойыңдар. Қараңыздар, ойыншық екен. Мына қараңдар. Бері келші, бері келші, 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 келші. Ешкім ештеңе көрген жоқ, мен полицейскиймін. Айтпаймын. Ойбай, достар, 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 мынау адамдар деген мені адам өлтіреді деп ойлап қалды. Достар, че-то мыналар біртүрлі ғой. Бәрін атып тастайын ба, достар? Че за, бүгінгі күн жап жарық күн, ашық сияқты еді да, содан күн бұзылып, уже кеш батып жатыр, достар. Еще қорқынышты, біздің кузницадан біреу, бір бәле шықты дегендей. Че-то жаман. Бәріңіз сау болыңдар.